Ассалаумағалейкум, ардақты ағайын, эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Қайрат Айдашев. Бүгінгі күннің басты жаңалықтарымен таныс болыңыздар. Астана күні мерекесі кеншілер шаһарында кең ауқымда тойланды. Елордамыздың туған күні бірнеше тұрғын баспаналы болып қоныс тойын тойлады. Облыс әкімінің бірінші орынбасары Асылбек Дүйсебаев Жаңарқа ауданы мен Сәтбаев қаласына арнайы жұмыс сапарымен барып қайтты. Шілденің 8-і қаламыздың бірқатар аудандарында электр қуаты мен суық су тоқтатылады. Жауапты мекеме тұрғындарға 3 күндік суық орын жинап қоюды ескертеді. Жол картасы 2020 бағдарламасы шеңберінде қарағандылық 75 тұрғын пәтерлі болды. Ермеков көшесінің бойындағы Астана ақшам ауданында жаңадан салынған пәтерлердің кілтін аймақ басшысы өз қолымен табыстады. Елорданың туған күні мерейтойымен тұспа-тұс келген бұл жағымды жаңалық тұрғындардың қуанышын екі есе арттырды. Бүгінгі таңда денсаулық сақтау, білім беру және әлеуметтік қамтамасыз етумен қатар тұрғын үй құрылысына да айтарлықтай көңіл бөлініп келеді. Бұл қазақстандықтардың өмір сүру жағдайын арттыруға арналған елбасының сарабдал саясаты. Осы орайда жүзеге асырылған бағдарламалар бүгін өз жемісін беріп жатыр, деді өңір басшысы. Осы мерекені қарсаңда жақсы себеппен кездесіп отырмыз бүгін. Бүгін біздің жерлестеріміздің бір сыпырасы осы үйден, үйлерінен кілттерін алып, кіріп, қоныс осында аударатын болып жатыр. Оларды осы қуанышпен шын жүректен құттықтауға рұқсат етіңіздер. Жаңа пәтерлерге қол жеткізгендердің арасында жетімдер үйінің тәрбиеленушілері, көп балалы және толық емес отбасылары, мүгедектер немесе мүгедек балаларды тәрбиелеуші отбасылары бар. Дәстүрге сай жаңа үйдің табалдырығын аттаған отбасыларға ақ жаулықты әжелер шашу шашты. Облыс әкімі Нұрмұхамет Әбдібек бірнеше пәтерлерді беріп, отбасыларға береке мен бірлік тіледі. Астана күні мерейтойымыз құтты болсын деп тілегім келеді. Елбасымыз әрине әрқашан да осылай бізді басқарып жүре берсін деп тілегім келеді. Пәтерге қол жеткізгендердің арасында көп балалы Әсел Ақжүнісова да бар. Бүгінгі Астана күнімен тұспа-тұс келген қуанышты күнде толқып тұрып, өз тілегін білдірді. Осылай жұмыспен қамтамасыз ету бағдарламалы әрқашанда бола берсін, тек жақсылықтар бола берсін. Деніңізге саулық тілеймін, жолыңыз ашық болсын. Осындай бағдарламалар көп болып, әрқашанда жүзіңізді күлкі кетпей, осылай қуанышпен жүре берейік. Баспана бұл тек қабырғалар мен шатыр ғана емес, бұл адамдардың өмір сүру аймағы, өмір сүру атмосферасы. Әсіресе Астана күні қарсаңында осындай қуанышты жаңалықтың болуының өзі үлкен қуаныш. Бұл нақты жасалынған жоспарлардың нәтижесі, деді Нұрмұхамет Әбдібеков. Мир Өртбалкиева, Олжас Ғаббас, Бахтияр Оспанов, бірінші қарағанды телеарнасы. Облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков қаланың абаттандыру жұмыстарымен және әлеуметтік маңызы бар нысандар құрылыстарымен танысты. Аймақ басшысы барған нысандардың бірі Мәңгілік алау тарихи ескерткіші мен фармацевтикалық кешен болды. Мәңгілік алау мемориалын қайта жөндеу жұмысы облыс әкімшілігі мен ERG евразиялық топтың арасындағы өзара ынтымақтастығына сәйкес жүзеге асуда. Бұл мақсатқа шамамен 93 миллион теңге бөлінді. Жалпы көлемі 6,5 мың шаршы метр саябақты абаттандыру жұмысының жобасы өнделді. Жобада асфальт бетон құю, аяқ жол плиткалары, қоршаулар салу және ойын алаңдарын құрулар қарастырылды. Аталмыш жұмыстарды 1 тамызға дейін аяқтау жоспарлануда. Если работы на сегодняшний день они ведутся, мы планируем в конце июля полностью завершение и уже сдачу. А на сегодняшний день укладка брусчатки практически завершена. Келесі қарастырылған нысан Қарағанды фармацевтикалық кешені. Онда қазіргі уақытта ғылымды қажетсінетін заманауи технология бойынша трансфер жобасы жүздеге асуда. Все культуры у нас хранятся в жидком азоте. Сондай ақ облыс басшысы Жеңіс саябағындағы Стелламен және Достық үйі ғимаратының құрылысымен танысты. Іссапар қорытындысы бойынша Нұрмұхамбет Әбдібеков қала басшысына және абаттандыру жұмысымен құрылыс жүргізетін мекеме басшыларына бірқатар тапсырмалар берді. Ажар Молдаша, Олжас Ғаббас, Бахтияр Оспанов, бірінші қараған телеарнасы. Мереке қарсаңында қарағандылық 7000 тұрғын мен 300-ге жуық спортшылар Саған Астана атты дәстүрлі 3-ші жеңіл атлетикалық эстафетаның алауын жақты. Еңбектеген баладан бастап еңкейген қартқа дейін қатысқан шараға депутаттар, еңбек ұжымының өкілдері, студенттер мен мүмкіндігі шектеулі жандар да бір кісідей атсалысты.
Тәуелсіздік алаңынан бастау алған шараның бірінші кезеңі барлық спорт сүйер қауым үшін Шахтер стадионына дейін жүгірумен аяқталды. Облыс әкімі Нұрмұхамет Әбдібеков эстафеталық жарысты Астана күніне қарағандылықтардың тартуы екендігін айтып өтті. Тікелей бүкіл әлемге тарайтын шешім қабылданған болатын. Сол сондықтан біздің елордамыз әр қашанда құлпырап гүлдене берсін деп тілегім келеді. Қарағандылық Караганда ГИЗ ИК жауапкершілігі шектеулі серіктестігі елорданың алғашқы іргетасын қалағандардың бірі. Кәсіпорын директоры Виктор Попов та Астананың туған күніне арналған шарадан қалыс қалған жоқ. Астананың ірі жобаларына қатысу мен үшін, менің ұжымым үшін үлкен мәртебе, дейді кәсіпкер. Мне как казахстанцу выпало. Маған қазақстандық ретінде, тарихтың құрылысшысы ретінде үлкен бір мүмкіндік туды. Қазақстанның имиджін қалыптастыруға қатысқаным менің мәңгілік есімде сақталады. Эстафетаның бірінші кезеңін аяқтағандарға арнайы сертификаттар беріліп, бауырсақ шоу мен қымыз шоу ұйымдастырылды. Ал екінші кезеңнің ұзындығы 15 шақырымды құрады. Қалалар мен аудандардан келген командалар құрамында кәнігі спортшылар мен Астананың құрдастары да бар. 16 участке бөлінген кезең Қарағанды Теміртау автожолы арқылы өтті. Шараға қатысушылар сайыстың соңғы басқосар нүктесінде кездесті. Қазақстан Республикасының тұңғыш президентінің тарихи-мәдени орталығында сайыс жеңімпаздарына арнаулы марапаттаулар тапсырылды. Меруерт Балкиева, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермен, алда шағын жарнамалық үзіліс, біздің арнамен бірге болыңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюкал, Галвин, Херкюл сауда белгілерімен. Галвин А-классындағы телеселік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі. Аязға төзімді, сенімді, берік. Сапаны бағалайтындар үшін. Жаңалықтар легін одан әрі жалғастырамыз. Қаламызда әлеуметтік экономикалық маңызы бар нысандар мен ғимараттар саны көбеюде. Астана күні мерекесінде олардың қатары жаңа Норма Н супермаркетімен толықты. Сауда орталығының ашылу салтанаты облыс әкімі Нұрмұхамет Әбдібековтің қатысуымен өтті. Норма Н сауда үйі Гүлдер 1 ықшам ауданында бой көтерді. Бұл жобаның құны 800 миллион теңгені құрайды. Дүкен ашылуымен жаңадан 30 жұмыс орны пайда болды. Негізгі сауда бөлімдерінен басқа қосымша қызмет көрсету болып табылатын Империя здоровья дәріханасы және Тескома фирмалық дүкені бар. Қарағанды облысы елімізде тауар айналымы бойынша 3-ші орында. Жиын барысында аймақ басшысы сауда саласына маңызды көлемдегі өнімдер келетіндігін атап өтті. Осылай қуанышқа біз бүгін қол жеткізген болып атқасын, әрине бұл біздің қарағандылықтардың мына Астана күніне арналған сыйлығымыз. Сол сондықтан барша мына қазақстандықтарды, біз өзіміздің қарағандылықтарды шын жүректен осы қуанышпен құттықтағым келеді. Осындай нысандардың ашылуы тұрғындарға сауданың заманауи форматтарын қолдануына және қызметтерді жоғары сапада алуға мүмкіндік береді. Салтанатты рәсімнен кейін аймақ басшысы сауда залын аралап, тауар түрлерімен танысып өтті. Ажар Молдашева, Олжас Қаппасов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Астананың туған күнінде Кеншілер шаһарында тұратын елордамыздың құрдастарына жеке куәлік табысталды. Елордамыздың құрдастары алғашқы маңызды құжаттарын қала әкімі Нұрлан Әубәкіровтің қолынан алды. Мереке күні жеке құжатын алған бақыттылардың бірі Сергей Чурсин. Жасөспірім 93-ші гимназияның 9-ші сынып оқушысы. Сергей көптеген олимпиадалар мен жарыстарға қатысып, бірнеше рет бас жүлделерге иеленген. Астанамыздың құрдасы арманымен де бөлісіп, болашақта дәрігер болғысы келетіндігін айтты. Онда ең бастысы шыдамдылық, ал ол менде бар. Сондықтан маған дәрігер маманы болуға болады деп ойлаймын. Шара барысында қала әкімі шаһар тұрғындарын мерекемен құттықтап, жылы лебізін білдірді. Пусть наша молодая, но уверенно смотрящая вперед столица процветает, объединяет всех нас, становится величественней и прекрасней, укрепляет свои позиции в мировом сообществе. Желаю всем здоровья, успехов и счастья в жизни, мира и благополучия каждой семье. Марапаттау шарасы мұнымен аяқталған жоқ. Қазақстан халықтар ассамблеясының 20 жылдығына орай шаһар басшысы бірқатар қоғам қайраткерлеріне мемлекеттік наградалар табыстады. Алмас Мұсабеков, Ажар Молдашева, Жасұлан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Дубовка ауылының жұрты әкімдерінің орнынан кеткенін талап етіп отыр, өйткені 23 жылдан бері елді мекенді мызғымай басқарып отырған басшы жол, жарық, тіпті су мәселесін шеше алмай келеді екен.
Халық мемлекеттік бағдарламалардың өзі шөлімізді баса алмай отыр дейді. Одан қалса бау-бақшалары қурап, ауызсуды жаппай, дүкеннен сатып алуға көшкен. Құдайдың құтты Рамазан айында шөлдеген халықтың қабағы қатулы. Өйткені ауылдағы жан мен малдың ауыз сусыз отырғандарына 20 жылдың жүзі болған. Бау-бақша түгелі көшедегі қарағаштары да қурап, бір ұрттан су қазар. Бірақ тұрғындар ауылдың шенді азаматтары мекендейтін аймақта күндіз-түні су бұрғақша ағып жатады дейді. Мынау бастық, КСК-ның бастығы біздің әкім огород поливать етіп тұрады. Суарып, еще такой сильный напормен, а біз бір грамм, даже бір тамшы су жоқ. Понимаете? Сосын айтады, ал егерді су болғызасын, онда жан бір күнді күтініз дейді. 4000 тұрғыны бар ауыл кезінде салқын суды қанып ішіп, асып тасып отырған. Шенеуніктердің назарына ілікпесе де, ауыз су Ақбұлақ мемлекеттік бағдарламалар аясында елді мекендегі 10 ұңғыма жөнделгенде. Бірақ халықтың кәдесіне тек екеуі ғана жарап тұр. Оның өзі жекенің қолында, жұрт суды сұрап ішеді. Государство выделило 200 миллионов. Но проблема как бы. Біз екі бірдей бағдарламаға іліктік. 200 миллион теңге қаражат бөлінді деп есепте берді әкім. Бірақ сол баяғы әнін жырлап әлі жүр. Ақшаның қайда кеткенін білмейміз. Ал ауылға 1992 жылдан бері бас көз болып отырған әкім жаз мезгілінде судың жетіспеушілігін мойындайды. Бірақ халықтың шөлін жақын арада қандыруға қауқарым жоқ дейді. Себебі су құрыған ұңғымаларды жөндеуге тағы 150 миллион теңге қаражат керек екен. Қазір арнайы жоба қарастырып жатырмыз. Жартас су құбырына қосылу жоспарда бар. Облыстан немесе ауданнан ақша бөлінсе болды. Әкім мырза кезекті бөлінетін ақша ғана ерні кепкен халқымды су мен қарық қылады деп сендірді. Бірақ қағаздағы 2 миллион теңгенің қайда құрғанын тізбекте алмаған басшының сөзіне жұрт иланбайды. Сондықтан тұрғындар Нұр Отанға хат жазып, басқа әкім тағайындауын талап етеміз деп отыр. Гүлназия Мирханқызы, Жасұлан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Барша қарағандылықтардың назарына 8-ші шілдеде Қарағандыда суық су мен жарық болмайды. Сол себепті де Қарағанды су жауапкершілігі шектеулі серіктестігі қала тұрғындарын 2 күндік су қорын жинап алуға шақырады. Суық су қала бойынша оңтүстік шығыста, орталықта, Михайловка ауданында, Восток 1, 2, 3, 5 ықшам аудандарында, Көгілдір тоғандарда тоқтатылады. Сонымен қатар Майқұдықтың басқа да аудандарында судың берілу қысымы тек 4-ші қабатқа дейін ғана жетуі мүмкін. Ауыз су тоқтатылуының басты себептері Қарағанды жарық компаниясы болып отыр. Компания электр беру желілерінің темірбетонды тіреуіштерін айырбастау жұмыстарын жүргізуге байланысты. Қарағанды су компаниясының бірнеше насостық станциялары электр энергиясынсыз қалмақ. Айырбастау жұмыстары кешкі сағат 8-ге дейін бітеді деп жоспарланып отыр. Сондықтан да 8-ші шілде күні судың тоқтатылуымен қатар электр энергиясы да сөндіріледі. Тек барлық жұмыстар аяқталғаннан кейін ғана желілердегі гидравликалық қысымды қайта қалпына келтіріп, су құбырларына ауыз су жіберіледі. Алайда ауыз су хлорланғандықтан бір тәулік бойы ішуге жарамайтын болады. Аталмыш желі негізгі желі болғандықтан жарық қаламыздың солтүстік шығыс бөлігінде толықтай, ал Майқұдықтың кейбір ықшам аудандарында болмайды. Негізгі жұмыстар ертең жүргізіледі. Бүгін дайындық жұмыстары атқарылуда. Ертең таңғы сағат 7-ден кешкі 7-ге дейін жарық берілмейді. Бірақ қала мен Михайловкада электр энергиясы сөндірілмейді. Тек сенбі күні түнгі сағат 2-ден таңғы 6-ға дейін ғана қалада жарық болмайды. Бүгін 86 жасқа қараған шағында қарағандылық танымал мүсінші Анатолий Белых өмірден өтті. Анатолий Белых шаһарымыздың төлқұжатына айналған кеншілер даңқы монументімен көпшілікке танымал. Мүсінші 1957 жылы отбасымен бірге Қарағандыға қоныс аударған болатын. Марқұм шығармашылық жолында 30-дан астам мүсін жасады. Олардың қатарында кеншілер даңқы мен Нұркен Абдіров монументтері бар. 1999 жылы Анатолий Белых қаламыздың құрметті тұрғыны атанды. Марқұммен қоштасу ертең сағат 11-де Свято-Введен шіркеуінде өтеді. Сәтбаев қаласында тұрғын үй салу жұмыстары қолға алынуда. Жезқазған, Фесовая, Крестовский кенттерінің тұрғындарын баспанамен қамтамасыз ету мақсатында үкімет 2014-2016 жылдары 35 миллиардтан астам қаржы бөлген. Отсюда не приезжают. Как?
Бұл өткен жылы Сәтбаев қаласының шығыс ауданында бой көтерген әрқайсысы екі пәтерлік 24 коттедж. Аймақ басшысының бірінші орынбасары Асылбек Дүйсебаевтың сапары үйлердің құрылысы мен абаттандыру жұмыстарымен танысудан басталды. Бұл пәтерлерді пайдалануға беру жөніндегі жұмыстар биылғы жылдың басында толықтай аяқталған еді. Екі кезең бойынша жүргізілген қоныс аударудың бүгінде бірінші жылы артта қалды. Жезқазған кентінен үш жылға белгіленген жоспар бойынша барлығы 6075 адам. 2557 отбасы көшірілетін болады. Дегенмен тұрғындар әлі де толық қоныстанып үлгермеген. Қазір бұл жерлерде жол салу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Асылбек Дүйсебаев одан кейін Сәтбаевтағы 6 шағын ауданда болды. Кенттің құрылыс жұмыстарының екінші кезеңі осы ауданда басталған. Жаңа ықшам ауданда биылғы жылы 9-5 қабатты үй салынып бітуі тиіс. Қазіргі таңда бұл алаңда үйлерді салу, инженерлік желілер тарту үшін Астана, Қарағанды, Жезқазған қалаларынан 19 мердігер компания жұмыс жүргізіп жатыр. Құрылысқа 140 адам, 30 техника жұмылдырылған. Сонымен қатар мұнда 600 орындық мектеп салынбақ. Кешенді бағдарламаның екінші кезеңі бойынша 1105 отбасы көшірілуі тиіс. Пятиэтажный дом хочешь построить? Да нет, человек до 40 доходит, до 100 будет. Надо 100, вот это нормально стоит. Индикативный эффект должно дать. Бұл кішігірім эффекті беру керек барлық салалар бойынша. Біздің облысымыздың барлық экономикалық салалары бойынша. Себебі еңбек ұжымының жұмыстары бар. Нысандардың жұмыстарын көзбен көріп танысып қайтқан соң облыс басшысының бірінші орынбасары қалалық әкімдікте жиын өткізді. Онда Жезқазған, Сәтбаев қалалары мен Ұлытау ауданын әлеуметтік-экономикалық дамытудың 2012-2020 жылдарға арналған кешенді жоспары таныстырылды. Меруерт Балкиева, Бахтер Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысына қарасты аудандар мен ауылдарының әлеуметтік-экономикалық дамуы Асылбек Дүйсебаевтың қатаң бақылауында. Облыс әкімінің бірінші орынбасары Жаңарқа ауданында жұмыс сапарымен барды. Жаңарқаға барған жұмыс сапарында Асылбек Дүйсебаев әлеуметтік маңызы бар бірнеше нысандарды аралады. Атап айтса, Ақтау кетінде бой көтерген Жаңанұр мөлтек ауданында болып, 16 қабаттық тұрғын үй кешенінің құрылысымен танысты. Елді мекенде мектеп, отбасы, дәрігерлік амбулатория және қонақ үй мейрамхана кешенінің құрылысы қарқынды жүргізілуде. Асылбек Дүйсебаев салынып жатқан ғимараттардың маңыздылығына тоқталып, құрылысты сапалы жүргізу керектігін ескертті. В первую очередь на покупку упаковочного материала, на агрегат, на холодильную камеру, это на плюсовую камеру нужен 2 миллиона, миллион где-то 700, а на минусовую чуть дороже 2 миллиона где-то 300 вот так. Асылбек Дүйсебаевтың жұмыс сапарындағы келесі нүкте Ақерке балабақшасы болды. Мектепке дейінгі білім беретін нысан 170 орынға есептелген. Бұдан кейін облыс әкімінің орынбасары ауыл шаруашылық несие корпорациясының көмегімен бой көтерген Зергер агро сүт зауыты мен Жанболат шаруа қожалығына барды. Жұмыс сапары Жанарқа ауданындағы жалын көмір разрезі Арман 100 маргенс кен орны мен Қазтрансойл компаниясына тиесілі мұнай тасымалдау станциясында жалғасты. Әлеуметтік экономикалық көрсеткіштер жаман емес. Құрылыс жағынан көлемі өсіп жатыр. Малдың саны өсіп жатыр. Инвестицияның көлемі көбейіп бара жатыр. Сауда жағынан да тек қана бір көрсеткіш ол өнер кәсіпке байланысты. Ол анау жалын кен орнына байланысты. Жұмыс сапарын сонда Асылбек Дүйсебаев Жаңарқа ауданының белсенділерінің қатысуымен кеңес өткізді. Облыс әкімінің орынбасары аудан әкімі мен жергілікті басшыларға аймақтың әлеуметтік-экономикалық дамуына қатысты бірқатар тапсырмалар жүктеді. Еуразиан Ресурс Групп және Қарағанды облысы әкімдігінің арасында еуразиялық топ кәсіпорындарының қызметкерлері үшін тұрғын үй бағдарламасын жүзеге асыру өзара түсіністік пен ынтымақтастық туралы меморандумға қол қойылды. Арнайы жиында RGG 2020 жылға дейін өңірлерді дамыту бағдарламасы аясында топтың қазақстандық кәсіпорындар қызметкерлері үшін тұрғын үй бағдарламасын жүзеге асыру туралы ниетін мәлімдеді. 2017 жылы Қарағанды қаласында 90 отбасына арналған жалпы аумағы шамамен 5000 шаршы метр болатын тұрғын үй салу жоспарлануда. Осылайша 2015-2017 жылдарда топ жұмыс істейтін 4 аймақта, яғни Павлодар, Ақтөбе, Қостанай және Қарағанды қалаларында құны 10 миллиард теңгеден астам 19 тұрғын үй құрылысы күтілуде. Пәтерлерге 1422 отбасы қоныстанбақ. Бұл тек пилоттық жоба. Корпорацияның тұрғын үй бағдарламасына қатысты бағдарлама одан әрі қарай өз дамуын жалғастыратын болады. Осылайша біздің аймағымыз әсіресе Қарағанды қаласында корпорация жұмыскерлеріне жаңадан пәтерлер салынады. Олар жаңа үйде тұратын болады.
Біз бұл жерде 20 жылдан астам уақыт жұмыс істеп жатырмыз. Біздегі мыңдаған ұжым өкілдері, жұмыскерлер өздерін бір жанұяның адамдарындай сезінеді. Соңғы бірнеше жылда компания өз есебінен шамамен 14 миллиард теңге көлемінде 3000-ға жуық отбасын пәтермен қамтамасыз етті. Атап өтсек, Еуразиялық топ соңғы 11 жыл бойы жыл сайын аймақтар үшін маңызды экономикалық, инфрақұрылымдық, әлеуметтік және мәдени жобаларды қаржыландыруға міндеттелінеді. Қаламыздағы мәдениет және демалыс орталық саябағында екінші мәрте Е-Але ақпараттық жастар жобасының көрмесі ашылды. Мерекелік шара Қазақ хандығының 550 жылдығы мен Астана күніне арналды. Көрме электронды бағандарда көрсетілді. Железную дорогу, которая находится за спортивным комплексом по направлению. Мереке аясында қала жастарының бойындағы сөнген ұлттық рухты ояту үшін Қазақтың хандары мен билері, батырлары көпшілікке таныстырылды. Алаңда 20 электронды баған орнатылған. Онда Қазақ хандығынан бастап Астана күніне дейін жалпы 10 сұрақ жасырылған. 7 сұраққа жауап бергендерге сыйлықтар тапсырылды. Электронды бағандағы кодты ұялы телефонға енгізіп, телефоннан да тапсырманы орындауға жағдай жасалды. Шараға 500-де қала тұрғындары мен қонақтар жиналды. Әрбір тұрғын электронды бағаннан еліміздің тарихы туралы көптеген мағлұматтар біле алады. Әрі өзінің тарихи білімін сынайды. Сыйлыққа байланыс операторларының берген жеңілдіктері, стартты пакеттер, боулинг арман, ойын-сауық дәмханаларына тегін билеттер үлестіріледі. Сондай-ақ менің Астана менің мақтанышым атты А3 үлгісінде шығарылған фото көрме де ұйымдастырылды. Онда Астананың сәулет құрылыстық көркем бейнелері көрсетілді. Мерекелік кеште жастар би билеп ән салып, думанды қызықты өткізді. Белсенді қатысушыларға бағалы сыйлықтар тапсырылды. Жаңабек Наров, Жаслан Мақұлбек, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағандылық тұрғындар Астана тарихымен және заманауи Қазақстанның жетістіктерімен таныстыратын арнайы көрменің куәсі болды. Менің Астана, менің мақтанышым атты фотокөрмеде бірнеше авторлардың жұмысы қойылған. Ауа райының қолайсыздығына қарамастан ұйымдастырушылар көрме жұмысын тоқтатқан жоқ. Қала қонақтары мен тұрғындары елорданың көктіреген ғимараттары мен әдемі пейзаждарын фотосуреттер арқылы тамашалай алды. Барлық түсірілген суреттер арнайы жіптерге ілініп, қыстырғыштармен бекітілген. Көрмеге әртүрлі жұмыстар қойылған. Олардың арасында Астанада арнайы түсірілген қазіргі жаңа заман талабымен салынған ғимараттар мен той суреттері де бар. Барлық жұмыстар фотогалереядан алынған. Негізінен фото жұмыстардың арасында интернеттен алынған суреттер де бар. Оларда жаңа және ескі Астананың суреттері шығарылған. Қатты желдің әсерінен кейбір суреттерді анықтап қарау мүмкін болмады. Әйтсе де фотокөрме қарағандылықтардың көңілінен шықты. Бұл жолғы түсірілімдер топтамасы талайды таң қалдырды. Шебер түсірілген қасқағым сәтті объектінің назарына іліндіріп, жұртшылық назарына ұсынған авторлардың жұмысы көпшіліктің жоғарғы бағасына ие болды. Меруерт Балкиева, Жасұлан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қаламыздағы шығыс коммуналдық базарының ішінде жаңадан ет сататын орындар ашылды. Бұрындары барлық мал өнімдері қатар тұрса, енді әрқайсысы жеке-жеке бөлмелерге бөлінген. Жаңа тәртіп еттің санитарлық тазалығына, сауданың қолайлығына және ең негізгісі тұтынушылардың талабына сәйкестендірілген. Сәлима апай өзі Саршығанда тұрады. Қарағандыдағы қызына атысын суытпай келіп кететін көрінеді. Оңтүстікте тұрғанмен етті тек орталық аймақтан келіп алады екен. Себебі арқа өңірінің еті құнарлы, дәмді болады. Құнарлы өнім денсаулыққа да пайдалы дейді зейнеткер. Жылқаны етін алып отырамын. Ораза айы Құдайға шекер. Жаман емес, біздің Ет өнімдерінің бағалары орташа есеппен сиырдікі 900-950, жылқынікі 1500, қойдікі 900, шошқанікі 850-900 теңгенің көлемінде. Павильонда арна ет шабушылар да тұтынушының қажетіне қарай қызмет атқарады. Әр сенбі күні жәрменке өткізіледі. Жәрменкеде еттің бағасы сәл арзандай. Ақшабақ Шаханова 1982 жылдан бері ет сатумен айналысады. Бұл саланың қыр-сырын толық меңгерген. Павильон ашылғаннан бастап осы жерде сауда жасайды. Мен өзім жылқы етін сатам. Екі күнде бір жылқы еті өтеді. Жылқы еті бізде өте арзан. Қазылар 1600-1800, ал мәкіттері 1500-1600, жайылары 1600-1800. Базардағы павильонда күніне 6-7 тонна ет саудаланады. Мал өнімдерін өндіретін шаруашылықтармен келісім шартта жасалған. Шаруа қожалықтары өнімдерін өздерінің де сатуына немесе арнайы сатушыларға да тапсыруына болады. Шығыс базарынан қысы жазы ет те халықта үзілмейді. Тауарды саудаламас бұрын оның санитарлық, ветеринарлық құжаттары толық тексеріледі. Базарды нарық билейтіндіктен тұтынушының ұсыныстарын әрдайым ескереміз дейді павильон басшылары.
Жаңабек Наров, Исламбек Оспан, Бақтер Оспанов, бірінші қарағанда телеарнасы. Аптаның басы дүйсенбіге келіп түскен жаңалықтардың реті осындай болды. Егерде қандай да бір қызықты да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын, амандықта жүздескенше.